Өңірде соңғы тәулікте коронавирус жұқтырудың жаңа 72 жағдайы тіркелді. Ауырып қалғандардың 50-і қала тұрғыны. Жалпы пандемия басталғалы қаламызда тәжвируспен ауырғандар 8 мыңға жеткен. Жансақтау бөлімшесінде бізде қазір 48 науқас, қалада 39, аудандарда 9. 9 науқас өкпенің жасанды желдету аппаратына қосылған, 17 науқас өкпенің инвазивті емес желдету аппаратына қосылған. Карантиндік стационарлар бойынша 9 адам бақылауда, Мартукта 5-еу, Қарғалыда 4-еу. Инфекциялық кереуеттер жүктемесі бүгінгі күні 30% құрап отыр, реанимациялық кереуеттер жүктемесі 29%. Сондай-ақ бүгін өткен брифингте облыстың бас мемлекеттік санитар дәрігері Нұрсұлу Беркімбаева өңір 5 күннің ішінде қызыл аймақтан шықпаса шектеу шараларын күшейтілетінін айтты. Айта кету керек, облыс 2 күн бұрын қызыл аймаққа енген болатын. Біздің Ақтөбе облысы 19 мамырдан бастап қызыл аймақта. Осы эпид жағдай бағалар матрица бойынша 5 күннің ішінде Ақтөбе облысы қызыл аймақта болса, онда бірінші күннен бастап келесі аптадан шектеу шаралары күшейтіледі. Жыл басынан бері өңірге барлығы 160 мыңға жуық доза вакцина жеткізілген. Оның ішінде Спутник V вакцинасы 114950, Казбак 2000 доза, қалғаны Хаят вакцинасы. Жалпы 74 мыңнан астам ақтөбелік екпенің бірінші дозасын алған. Айгерім Есмырза, Жасұлан Шубай, тәулік.